Сәлем оқырман. Хамо мен Диананың арақатынасы жақсарып келе жатыр еді осы күнге дейін. Хама болса болашақ келіншегі Астанаға көшкен еді. Оны Алматыға қайта келіп бірге қосылған еді. Енді одан артық ештеңе болмайды деп ойлағанмен тағы да қосылмайтындарын айтты. Бірақ екеуінен де Instagram желісінде суреттер шықты, астына пікірлерін толтырып қойған екен. Диана болса осылай бастады. Бүгін тойда бірге боламыз. Енді соңғы күн халықтың алдына шығып күліп жүрейік деп шештік. Бір-бірімізге тиіспей, мына екеуі ұрысып, неге бөлек жүр деп ойлап қалмаңыздар. Ал дальше әркім өз жолымен кетеді, деді Диана. Ал Хама болса, Алла разылығы үшін көп сұрақ қоймаңыздаршы. Себеп тек переписка ғана емес. Ашық барлығын айта алмаймын. Бәріне уақыт емші, біз бір-біріміздің адамымыз емес екенбіз. Сондықтан әлі ашып айта алмаймын, бірақ бұл жолы окончательно тоқтады. Арақатынас бұдан кейін Хама, Диана деген жұп жоқ, деді жігіт. Нешінші рет осы арақатынастары тоқтап жатыр. Қанша қыздың жасы төгілді. Қаншама Хамо тырысқан еді, бірақ сонда да болмады. Ендігі уақытқа береміз, қайта қосылмайды деп те айтуға келмейді. Дұрыстап екеуіне де ойлану керек, ашу үстінде қабылдаған шешім дұрыс емес. Диана мен Хама осындай арақатынасқа үйреніп болған секілді. Диана бір жазуларында: өмір деген қызық, иә. Қуанышы мен қайғысы қатар жүреді, олсыз өмір қызық болмас пе. Мен сүттен ақпын демеймін бір переписка үшін. Мені осындай жаман атты қылғанын менің әке-шешемде қабылдай алмайды. Ата-анам үйленген жоқсыңдар, қандай шешім қабылдасан да қолдаймыз деп құшақтады. Екінші рет алдарында жылап әлсіздігімді көрсеттім. Енді мен жыламаймын, мен қатты жақсы көрдімше, түсінесіздер ме? Көзім кермейтін соңы осындай болды. Естіген сөзім сені жолықтырғаныма өкінемін, жар таңдаудан шатастың дегені өте ауыр болды. Өмір ғой, бүгін жыласам, ертең күлемін деп қалды Диана. Хама болса, кешегі тойды өткізіп алайын деді, сонымен барлығы бітті. Мен тек бір нәрсе сұрадым, сол нәрсені жасамаш, қалған барлығына дұрыс қараймын деп. Енді все доверияда жоқ, басқасы да ешқандай хайп-майп емес, реально. Қорытындағанда Диана біреуімен хат алмасып қойған екен, соны кешіре алмаймын деп жатыр Хама. Қандай хат алмасу, кіммен сөйлесті, Диана ол сұрақ болып қалды.